Қайырлы күн, ұлттық арнада ақпарат уақыты, тізгінші мен Гүлназ Әлімгерей. Алматыда президенттің бастамасымен жаһандану дәуіріндегі цифрлық күн тәртібі атты форум басталды. Шара аясында Қазақстан, Армения, Беларусь, Қырғызстан, Ресей, Өзбекстан және Тәжікстанның премьер-министрлері мен халықаралық IT компаниялардың өкілдерінің қатысуымен пленарлық сессия өтіп жатыр. Ал дәл қазір жиыннан тілшіміз Алмат Әбдіраман тікелей қосылып тұр. Алмат, қайырлы күн. Форум жұмысында қандай мәселелер көтерілмек? Рахмет, Гүлназ. Отырыстың басталғанына 2 сағат болды. Десек те форум кешке дейін жалғасады. Алқалы жиында белді отандық және шетелдік сарапшылар экономиканы цифрлық жүйеге көшіру бойынша әріптестік мәселелерін талқылауға кірісті. Айта кетейік, цифрлық Қазақстан бағдарламасын іске асыра бастаған Қазақстан осы шараның өтуіне мүдделі болды. Өйткені қазір біздің елде жаһандық жаңа технологияларды енгізіп дамыту қажеттілігін елбасы былтырғы жолдауында бас айтқан. Сондай-ақ, өткен жылы мемлекет басшысы Еуразиялық экономикалық одақ елдерінің экономикасындағы цифрландыру мәселелерін талқылауға арналған халықаралық форумды өткізу туралы бастама көтерген еді. Мұны әрине одақ мемлекеттері қолдады. Жалпы ТМД елдер арасында Қазақстан электрондық мемлекеттік қызметтерді енгізуде алғашқы болып бастаған. Қазір елдің цифрлық экономикасын дамытудың негізі де дайын тұр. Ал бүгінгі форум цифрлық ақпараттық жүйені енгізіп дамытып жатқан тәжірибесі мол. Бірнеше елдің сарапшыларының пікірлері құнды болмақ. Мәселен, Ұлыбритания, АҚШ, Еуропа елдері мен Азия аймағынан келген мамандар технологиялардағы өзгерістерге қатысты ойларын ортаға салады. Сондықтан олардың ұтымды ұсыныстары осы бірлескен отырыстың ісін ілгерілетуге септігін тигізеді. Гүлназ, әзірге бар ақпарат менде. Осы сөз кезегі өзіңде. Рахмет, бізбен байланыста болған әріптесім Алмат Әбдіраман. Жалғастырайық. Қаржы аз, жоба көп. Ғылым саласына мемлекеттік гранттарды бөлу конкурсы аяқталды. Мемлекеттік гранттарды алуға 4488 жоба жолданған. Алайда оның тек 1000-нан астамы ғана мақұлданған. Бұл туралы Білім және ғылым министрлігі ғылым комитетінің төрағасы Болатбек Әбдірәсілев айтты. Бас себеп – грант көлемі шектеулі. Мақұлданған жобалар 7 ғылыми бағытты қамтиды. Гранттан бөлек мақсатты қаржыландыру конкурсы да тәмамдалды. Оған 300-ден астам ғылыми жоба түсіп, оның 78-і қаржыландырылады деп шешілген. Үздік жобаларды 7 сала бойынша арнайы құрылған ғылыми кеңестер анықтайды. Оның құрамына отандық ғалымдар мен бизнес және қоғамдық ұйым мүшелері кіреді. Енді 4,5-нан 1000 ғана мақұлданып отыр. Бұнымен бәрі шектелмейді. Бүгінгі мынау біз енді қорытындылап отқан конкурспенен үлкен конкурстар болады. Мынау дүниежүзілік банк арқылы бізде конкурстар болады, ғылым фонды арқылы конкурстар болады. Оңтүстік Қазақстан облысының Мақтаарал ауданында жер асты суының деңгейі көтеріліп кетуінен егістік жерлер сорланып, топырақ құнарсызданып барады. Соның әсерінен мақтадан алынатын өнім жыл өткен сайын азайып барады. Осыдан 2 жыл бұрын шаруалар әр гектардан 26,5 центнерден мақта алса, былтыр өнім 4 центнерге төмендеп кеткен. Ал жер асты суын реттейтін арнайы ұңғымалардың көбі істен шыққан. Сондай-ақ ағын су жүретін арықтар мен каналдардың тазаланбауы да шаруаның тірлігін шатқан. Аяқтатып жіберді. Мына егістік алқаптағы көлкіген су жердің сорын шаю үшін әдейі жіберілген, бірақ жер астындағы су деңгейі жоғары болғандықтан баяу сіңіп жатыр. Жылдағы жағдай осы. Көктем келіп, жер қызғанымен егістік кеппей тұрып алады. Соның салдарынан шаруаның алатын өнімі азайған. Кеш дайындалған екен, оның пісуі кеш болады. Көп көсектер піспей қысқа қап кетеді. Соның несінен өнімді де кеш аламыз. Кеш егілген екен ол түрлі зиянкестерге ұшырайды. Өнім аз болады оның. 10-15 центнерге тартып кетеді артқа. Аймақта жер асты суының деңгейін төмендету үшін кезінде мынадай арнайы ұңғымалар қазылған. Мұндай әдіс топырақты тұзданудан сақтайды, әрі жердің құнарын арттырады. Кезінде осындай қондырғының ауданда 731 болған, кейін иесіз қалды. Қазір соның небәрі 1/3 ғана жұмыс істеп тұр. Биылдан бастап жеке азаматтар иеленіп кеткен ұңғымаларды мемлекет меншігіне қайтару, оларды жөндеу ісі басталғалы отыр. Биылғы жылы осы жақын күндері қазір ауданда проект өтті. 146 скважинаға дайындап жатыр, экспертизаға өтіп жатыр. Қашыртқылар, соның ішіндегі мәселен ішінде бар қашыртқылар и каналдардың ремонты. Комплекс мерибет где-то 20 миллиардтың көлемінде қаражат мемлекеттен бөлінген, соның көлемінде жасалмады. Сондай-ақ былтырдан бері каналдардың да табаны ашылып жатыр. Өйткені неше жылдан бері тазаланбағандықтан арнасы тарылып, көп жерін қамыс басып кеткен.
Аймақта ұзындығы 700 шақырымға жуық су жүйесі бар. Кезінде олардың да жекенің иелігіне беріліп кетуі бұл іске қиындық тудырып отыр. Тағы біраз 78 канал жеке меншіктің қолында, 93 канал біздің меншігімізде болып тұр. Сол су жүйелерін қарсытқыларды мемлекет республикалық меншікке өткізу жұмыстар жүргізіп жатыр. Осы жұмыстар толық аяқталғаннан кейін аймақтағы 3000 гектар суармалы жердің жағдайы жақсарады. Сондай ағын судың жеткіліксіздігінен егіске жарамай қалған тағы 1000 гектар жерді игеруге мүмкіндік туады дейді мамандар. Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, оңтүстік Қазақстан облысы. Куба революциясының лидері Фидель Кастроның үлкен ұлы өзіне өзі қол жұмсады. 68 жастағы Анхель Кастро Диес Баларттың өмірімен осылайша қош айтысқанын жергілікті мемлекеттік телеарна осыдан бірнеше сағат бұрын хабарлады. Марқұм айлар бойы жаны күйзеліп депрессиядан емделген. Ал кубалықтар оны әкесіне қатты ұқсағандықтан Фиделита немесе кішкентай Фидель деп атаған. Анхель Кастро, Фидель Кастро революцияға дейін Мирта Диес Баларт есімді әйелге үйленіп, онымен аз уақыт бірге тұрғанда, яғни 49-шы жылы дүниеге келді. Кеңес одағында білім алған ядролық физика маманы кейінгі жылдары Куба ғылым академиясында кеңесші және вице-президент қызметін атқарды. Сонымен қатар Анхель Кастро Бостандық аралының атомдық бағдарламасының басшысы да болды. Бірақ кеңес одағы құлап, Мәскеуден көмек тоқтатылғандықтан ол бағдарлама 92-ші жылы жабылып қалған еді. Жаңа Зеландияның оңтүстік аралында алапат циклон мен тасқынға байланысты төтенше жағдай жарияланды. Фехи тропикалық дауылынан жаңбыр құйып, екпінді жел соғып, мыңдаған үй жарықсыз қалған. Қолда бар деректер бойынша елдің Буллер аймағы мен Данидин қаласында жолдар шайылып, үйлерге су кіріп, көлікпен жүру мүмкін болмай отыр. Сондықтан жергілікті үкімет тұрғындарды қауіпсіз сақтау мақсатында алыс сапарға шықпауға шақырды. Және де Нельсон қаласы әуежайының жұмысы доғарылып, көптеген рейстер кейінге шегерілген. Метеорология қызметінің хабарлауынша, бұл циклон бүгін тіпті күшейіп, тағы бірнеше күнге созылуы ықтимал. Бүгін ұлт басылымдарының атасы Қазақ газетінің шыққанына 105 жыл. Бұл алаш арыстары Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынов, Міржақып Дулатовтардың бастамасымен жарық көрген демократиялық бағыттағы алғашқы басылым. Кешегі қилы кезеңде ақиқат пен әділдіктің төрешісі болған газет бүгінгі тәуелсіздік заманында да ұлт руханиятына қызмет етіп келеді. Ғасырдан астам уақытта қаншама қиындықтарға төтеп беріп, мың өліп, мың тірілген Қазақ газетінің тарихы мен бүгіні жайлы Амангелді Сейітханның материалы. Қазақ газеті өткен ғасырдың басында халқымыздың көзі құлағы һәм тілі болған басылым. 1913-18 жылдар аралығында 265 саны жарық көріп, халықтың санасына сәуле құйды. Бірақ саяси себептермен 5 жылдан кейін газет жабылды. Дегенмен ұлттың сөзін сөйлеген басылымның ғұмыры үзілген жоқ. 88 жылдан кейін 2006 жылы жазушы Қоғабай Сәрсекеев қазақты қазақпен қайта қауыштырды. Газетті жаңа заманға сай лайықтап оқырманға ұсынды. Қазақ газетін барлық жерлерге аэропорты бар ма? Біздің жаңа теміржол вокзалдарымыздың бәріне, метроларға барлығына тегін нелер, стендлер қойып, тегін таратып отырмыз. Күнделікті жаңа нөмірлерменен жұртты сусындандырып отырмыз. Жаңа заманда қайта түлеген Қазақ газеті қазірде алаш арыстары ұстанған ағартушылық бағытпен жүріп келеді. Былтыр Махмұт Нәлібаевтың бастамасымен басылымның үшінші тыныс ашылғандай болды. Өйткені бүгінгідей газет атаулының таралымы тарылған заманның өзінде Қазақ аптасына бір рет 21 мың тиражбен шығуда. Аймақтар мен жер-жерде тұрақты оқырмандары пайда болған. Қазақ газетіне дейінде 19-шы ғасырдың соңында Дала уәлиаты деген газет болған, бірақ бұл Қазақ газетінің құндылығы неде деп сұрасаңыз, мен айтайын, бұл Қазақ газеті сонау сұрапыл заманда қазақтың сөзін сөйлеген газет. Сондықтан да біз о заман мен бұл заманды жалғастырып, аға буын мен орта буынның және өскелең ұрпақтың кейінгі буынның ортасында алтын көпір болуды мақсат етеміз. Қай кезеңде де халқымыздың жүгін арқалаған Қазақ газеті 2011 жылы республикалық басылымдар арасында ең үздік газет атанды. Ал 2010 жылы басылым ұжымын елбасы арнайы құттықтап, өз қолымен жазылған хат жолдады. Редакция ұжымы газеттің 105 жылдығына орай сәуір айында республикалық жиын өткізіп, Орынбордағы Қазақ газетінің алғашқы редакциясы болған ғимаратқа белгі тақта орнату жоспарлап отыр. Амангелді Сейітхан, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Енді астанаша сағат 5:00 жаңалық күтіңіздер. Жұма мүбәрәк болсын.